Бүгін орталыққа ертерек келіп, бірер шалғыз болайын деп ем. Бірақ амал қанша. Сен мұнда не істеп жатсың? Мен соны сенен сұрайын деп ем. Мен күнде таңертең үйден жұмысқа дейін жүгіріп келетін болдым. 7 шақырым. 7 шақырым? Тұрсынбек, сенің үйің мін тұр. Үйіңнен жұмысқа дейін ары кетсе 100 метр. Арман, мен үшін 100 метрдің өзі 7 шақырымдай көрінеді. Ей, бірақ сен оны түсінбейсің ғой. Қайтып диетаға отырдым демеші тек. Несі бар? Отырдым. Бірақ бұл жолы ұзағырақ. Әрине. Тұрсынбек, тоңазытқышты не үшін аштың онда? Ауыр қалса дәрет қыламайды деген ғой. Шыдау керек. Тұрсынбек, 2 сағат. Әрі кетсе. Одан кейін қолыңа түскенін бәрін алып қайтып опырасың. Жоқ, Арман. Біріншіден, мен шешім қабылдап қойдым. Ал екіншіден, тоңазытқыштың ішінде түк те жоқ. Келесің, Тұрсынбек. Бірақ маған аздап мызғалға мұрша берші. Кім саған кедер келтіру жатыр? Жүргің келсе ұйықта ол. Рахмет. Сені қайдам. Ал менде диета. Ой, Арман, сен осында ұйықтап жатырсың ба не? А? Кім? Кім ұйықтап жатыр? Сен. А, жоқ, мен ұйықтап отқан жоқпын, мен кодекс оқып отырмын. Ал сонда кітабың қайда? А? Кітабың қайда? Кітап? А, кітап. Кодекс ол мен басында, мен оны ойша қайталап жатқаным ғой. Шіркін ая, не деген оқымысты өзі. А, сендер неге сонша ерте келіп алғансыңдар? Ерте тұрған кісінің бірісі артық деген. А, түсінікті. Айсу, тоңазытқышқа ештеңе салмаңдар деп кеңес берем. О, өзі тағы кеңес бергіш. Иә, Тұрсынбектің диетасын бұзбағандарың жөн. Керемет кеңес екен. Мхм. Что нам теперь делать с этим? Съесть, конечно, пока кое-то другое не съел. Предлагаю съесть это все прямо перед ним. А пошли. Банан қандай дәмді. Мұна алманың тәттісін ай. Банан жейсің ба, Тұрсынбек? Жоқ, менде диета. Диета? Тұрсынбек, бұл жейміз қой. Бұдан толмайды. Түсінесің бе, менде диетаның сондай түрі судан басқа ештеңе жеп ішуге болмайды. Қарнын ашып құлап қалып жүрме сосын. Қайсыңдар қызда? Жанна Вали қызы, бүгін күн сонда ерекше. Оны қайдан шығардың? Серік Ахметұлы әлі келмеген сияқты. Ол сіздің айыппұлыңыздан қорқпай ма, қалай? Серік Ахметұлының әлі 5 минут уақыты бар. Ал қалғаны сенің шаруаң емес. Азамат, бізбен бірге жүріңіз. Не оқалды, жайшылық па? Тезірек болыңыз. Жоқ, мен уақытым жоқ, мен жұмысқа барам көріп. Жіберіңдер қол. Қайдағы жұмыс? Қол жібер. Жібер, мен ішкен емес. Мен көлігімді жамайын деді. Жоқ. Тұра тұрдыңдаршы. Құрметті әріптестер, бүгінгі жиналыс барысында жаңа қызмет түрлерін енгізу мәселесі қозғалады. Өздерің білесіңдер, жаңа қызмет түрін меңгеру оңай емес. Сондықтан барлықтарыңнан жұмыстарыңа жауапкершілікпен қарап,
мұқият болуларыңды талап етемін. Не болды? Тұсқан көтермей ме? Көтермейді. Сіздің сипаттамаңыз бойынша біз фоторобот құрастырдық. Сонымен оның бет әлбеті дәл осында екеніне сіз сенімдісіз бе? Кішкене азда ұқсайды. Ұқсайды, көздері ұқсайды. Ал ондай болса, мұны адамды көріңіз. Сержант, алып кіріңіз. Мені неге ұстаған? Неге мұнда алып келгенін кім маған түсіндіреді? Мұна осы, соның дәл өзі осы. Осы, ұстандырма алаяқты. Ұста! Қайдағы алаяқ не айтып тұрсыз? Өзіңіз алжығаннан салыңыз. Оңбаған, өзің алжығансың, оңбаған, қарай көтірсін, ұятсыздың. Ұстандар, осының дәл өзі дедім ғой осы. Сержант, Роза апайды сыртқа шығарып салыңыз. Қарай көр бұны, ұятсыз. Дәл осының өзі дедім, ұятсыз тұрсын, қарашы, оңбаған, қарайды ғой тағыда, ұятсыз. Мен түкке түсінсем бермасын. Мені қайда алып келді? Полицияға ма, әлде жындыханаға ма? Бұл кемсіткеніңіз бе? Қалай түсінсеңіз өз еркіңіз. Бірақ ескертем, мен мұны бұлай қалдырмаймын. Мен шағымданам. Шағымдан өберіңіз. Бірақ алдымен отырыңыз. Түсінсіп алайық. Тұрсынбек, кеттік бе? Қайда? Қалай қайда? Асқанаға? Котлет жеуге? Жоқ, бақан, мен диета ұстап жүрмін. Шешім қабылдадым. Бармын. Сен де диета, диета деп. Немене өз өзіңді қинап? Жүрсеңші котлет деген мынандай. Естесе, дәмін айтсаңшы. Кеттік. Қызықтырмай қойш. Айтып отырмын, болды. Тұрсынбек, тұра тұр. Бір жұмбақ жасаған тапшы. Бақа, ешқандай да жұмбақтың қажеті жоқ. Тыңдасайшы сен бірінші, тыңда. Қара. Бір үлкен ақ сарай тұр. Соның алдында үш есік тұр. Ақ, қызыл, сары. Қайсына кіресің? Сарысына кіретін шығармын. Сен аққа кіресің. Не үшін? Әтем мінеге? Өткені ақ. Тоңазытқыштың түсі. Жүрген. Шылай тұр. Біз серт беріп қойғымыз. Біз ештеңге берілмейміз. Диета қайда болса. Тұрсынбек, мені жеп қойшы. Онда біреу бар ма? Тоңасқышты ашшы, сосын білесің. Түсінбеймін бе, не өп күттіз, а? Тұрсынбек, нені күтіп тұрсын? Мені алсаңшы. Ал деймін, батылдырақ бол. Ugh.
жоқ. Сен мені азғыра алмайсың. Жоқ, қайда? Әй! Мынау керекті құжаттардың тізімі. А сіздер бүгін нешеге дейін жұмыс жасайсыздар? Кешкі 8-ге дейін. Керемет, онда мен құжаттарым түгелдеп болған соң қайтып келемін. Жарайды. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Әдемі әйел екен? Иә. Yeah. Тұрмыста ма? Құжаттар бойынша жоқ. Не үшін келді? Пәтер сатып алған ғой, соны заңдастырмақшы. А, баспанасы бар ма? Танысыңыз келе ме? Аты Эльмира. Жоқ, әрине. Егер сізге маңызды болса, бүгін кешке тағы келеді. Маңызды емес. Бірақ егер біздің орталыққа келіп жатса, мен білмей қалмайын. Жарайды, несіге айтам. Мә, Ерлан Қасымұлы, біз сіз бәрін үлгересіз. Үйрен, үйрен, жұмысыңды істеген. Қалай, мойындаймыз ба? Маған телефон беруіңізді талап етем. Бір қоңырау шалуға менің құқығым бар. Бұл жерде құқық туралы маған айтпай қойыңыз. Апаның пәтерін өз атыңызға аударып алғаныңыз. Рас па? Жауап беріңіз. Мен ол кісіні бірінші рет көріп тұрмын. Ауыл сізді таныды. Айтып тұрмын ғой. Бұл бір түсінбестік. Мен халыққа қызмет көрсету орталығының директорымын. Иә, біз тұрғындардың пәтерлерін заңдастыруға көмектесеміз. Бірақ бәрін де заң аясында істейміз. Е? Иә. Яғни сендер арнайы ұйымдасқан топсыңдар ғой. Ал сен олардың басшысысың. Солай ма? Маған бір қоңырау шалуға мүмкіндік бергендеріңізше, мен ешқандай сұрақтарыңызға жауап бермеймін. Ал? Алло, Жанатай Мади қызы. Бұл мен ғой, Серік Ахметұлы. Мен бір келеңсіз жағдайға тап болдым. Я, орталықта бәрі дұрыс па? Аха, жарайды. Мен көп ұзамай барармын. Әзірше басшылықты қолыңызға алыңыз. Жарай ма? Я, кейін бәрін айтып беремін. Көріскенше. Мен ештеңе түсінбеді ойлайсың ба? Босқа өре боласың. Біз сенің сыбайласын Мәди қызында табамыз. Тоқта, бірақ сен өз сыбайласының толық аты жөнін айтқанына қарағанда, мүмкін оның есімі Мәди Жанна қызы шығар. Капитан мырза, онда оның әкесінің есімі Жанна болуы мүмкін емес. Мүмкін? Неге мүмкін емес? Жанар Айжанова сияқты. Бәрі де мүмкін. Алло. Аха. Қаз жазып алайын. 8. Тұрсынбек. Аха. Ау. Қағаз тесетін бере тұр. Қаз тұрадыңшы. Ай! Сенде бір... Кешір, кешір. Жоқ, сізге емес, сізге емес. Аха. Кешір. Аха, 701. Айта беріңіз, я. Құдай үшін, тықылдатқаныңызды қойыңыз. Сізге не ұнамайды? Онсыз да жүйкем тозып отыр. Ал сіз мойындаңыз, сонда мен де доғарармын. Нені мойындайым? Нені мойындайым, айналайын? Мен айтып тұрмын ғой. Бұл мен емес. Мен емес, маған тіпті ұқсамайды да. Қараңызшы өзіңіз. Неге түсінбейсіз? Ол жағымыз өзіміз анықтармыз. Ол адамсыз ба, ол адам емессіз ба? Анықтайтын болсаңыздар, тезірек анықтаңыздар, ша. Маған жұмысқа бару керек. Қаншама халық мені күтіп отыр.
ештеңе етпейді. Бір 15 жыл тағы күте тұрар. Істемесе болмас. Тұрсың бе? Әу. Бірдеңе тұғып тұрсың бе артыңа? Жоқ, іштеңе. Жәрет. Ма, ұста. Қолыңды қой. Міне, есі дұрыс емес деп қосу керек тағы. Бастықтар мен сөйлеспей, мен ешқандай қағазға қол қоймайым. Сөйлесесің. Сосын мен де сөйлесермін. Майор шенін берем, капитан. Жарайсың, Серік Ахметұлын ақырым ойындаттың ғой. Қазақстан Республикасына қызмет етем. Капитан Мұрза, не керек? Патрульдегілер хабарласты. Жана ғана нағыз алаяқты ұстапты. Бәсе. Мен, мен айттым ғой. Алмаш. Капитан Мұрза, сізді полковник Мұрза сөйлесуге шақырып жатыр. Мен кете берсім бола ма? Кешіріңіз, түсінбестік болып қалыпты. Мен... Айналайын, рахмет сағап, рахмет. Немене сап алғансың қолыңды шынықты ма? Сол мынау қияр жей қояйын деп. Екінші қолыңды салып алмадың ба? Жайыма не үшін? Білесің, кейбір адамдарда болады сондай. Аурудың түрі ғой, бір қолы екінші қолына қарағанда жуан, немесе жеңішке. Тұқым қуалайтын ауру. Қайдағын айтпаш, екі қолын бірде екеуді. Жоқ, енді солай болу да мүмкін, олай болмауы да мүмкін. Сен отырмасың? Сондықтан да тексеріп көру керек оны. Тексеріп көру керек. Тексеріп көрек оны? Тексеріп көрек, дұрыс. Басқа шерің орымайды оға? Жоқ. Тілің ғызармаған ба? Ә, ә. Болдық, болды, салып көр. Онда шымық тұзайк. Қолың салып көресе оға? Ә? Ең бүне, зейк, ә, қайда? Сіз немене келемежде отырсыз ба? Менің отырғаныма жарты сағат болды ғой. Кешіріңіз, ағатай. Мен бұдан жылдан істей алмаймын. Кілең жалқауларды жинап алады, содан біз қиналамыз. Тұрсынбек, тоқта, не болды? Міне, не болды? Вау! Бәрі дұрыс салындаманыз, енді келмейсіз. Жәрет, құжаттар дайын болған кезде хабарын айтарсыз. Міндет түрде. Сау болыңыз. Сау болыңыз.
Ерлан Қасымұлы, сізге тез арада ресепшенге бару керек. Менің уақытым жоқ. Жанна Мадиқыз өзі барсын. Міне, біріншісі болды. Енді екіншісіне кел. Ай! Ай, ауырып кетті. Қазір сәлшіді. Міне, болды, болды. Мәс саған, рахмет саған, Арман. Сен болмағанда бар ғой, мен мына екі құтыны қабырғаға бір ұрып шағып тастар едім, шын айтам. Есің дұрыс па? Сосын ол қанды кім сүртеді? Оны қойшы, бұны қайдан үйрендің? Бір таныс дәрігерден. Оның да сен сияқты көп емделушілері болған. Мәс саған, шын айтам. Мына бәлдерге екінші өлсем де жұламасым, шын айтам. Дұрыс. Ендеше барып тоқаш пен кофе ішіп қайтайық. Кешір, бірақ сен диетада екенсің ғой. Ей, айналайындар. Темір тордың ішінде отырған қиын екен енді түсіндім. Серік Ахметұлы, сәлеметсіз бе? Сәлеметсің бе, Айсұлу. Не болды? Мұнда бір әйел келіп тұр. Алаяқ қалданған екен. Оған пәтерін қайтару үшін көмек қажет. Сондықтан сізден кеңес алсам дейді. Жарайды, шақыра ғой. Кіріңіз. Амасың ба, балам? Ах, оңбаған! Әй, мұны ауымында не отыр, а? Ах, оңбаған, қарай көр, а? Бұны бұрғат, бұны тұрмайда шерте көрек. Қарай көр, бұның отырсын. Апай, сабыр едіңші. Жауызыңда! Ах, оңбаған, мені түтісте елмайды деп жүрсің ба? Мен бір қой, мен сені тұрмайды шертем, қарай көр осыдан. Тоқтаңшы, сізге түсіндірге мұрша беріңізші енді. Болсайды мен саған! Осыдан қарай көр, мен сенің көзіңі көк шүгір үйлетпесем, менің артым басқа болсын. О, абай! Дұрыс, қанас, отырсың, қырыш түгістіме! Абай, қайда кеттіңіз? Тұра тұрыңызшы енді!